Үндістанда ауаның тазарғаны соншалық, көп жылдан бері биыл алғаш рет көкжиектен Гималай таулары көріне бастады. Карантин кезінде өндіріс тоқтап жолдағы көліктердің азаюы осыған себеп болса керек. Тақырыпты тілші материалы жалғастырсын. Былтыр ғана Нью-Дели ауасы қатты ластанған шаһарлардың көшін бастаған еді. Жуырда мамандар мегаполистің экологиялық ахуалын қанағаттандырарлық деп бағалады. Көңіл көншітерлік көрсеткіш 2009 жылдан бері бірінші рет тіркеліп отыр. Карантин жарияланған алғашқы аптада елдегі 90 қаланың ауасы айтарлықтай тазарған. Тазарғаны соншалық 30 жылдан бері шар басы көрінбей кеткен Гималай тауларын енді анық көруге болады. Көкжиектегі керемет көріністі бүгінгі ұрпақ тұңғыш рет тамашалауға мүмкіндік алды. Атмосфералық жағдай соңғы жылдары күн санап нашарлап бара жатыр еді. Ауа құрамында денсаулыққа кері әсерін тигізетін зиянкес бөлшектердің мөлшері тіпті артып кеткен. Көліктер мен фабрикалар ғана емес, бұған түрлі қоқыс пен егістіктегі шөп өртеген халықтың өзі де кінәлі. Осының салдарынан қаланы көк түтін басады. Ақпан айының басында өңірдегі ауа индексін өлшеу қиынға соққан. Ауадағы газ мөлшерін анықтайтын құралдар үш мәні бар шекті белгісінде қатып тұрды. Бұл Үндістан үшін қалыпты болғанымен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бекіткен мөлшерден 5 есеге артық. Ал наурыз айының соңына таман өлшеуіш құрал 115-ті көрсеткен еді. Карантин енгізілгеннен кейін бұл көрсеткіш 75-ке дейін күрт төмендеген. Халықаралық стандарт бойынша тазалық индексі 50-ге тарта шекті өлшемді құрайды. Алып қалада тұратындардың денсаулығына әсер етпес үшін жағдайды сол шамада ұстаған жөн. Олы 100-ден асса дабыл қағуымыз керек. Өйткені ауаның осыншалықты ластануы адам өкпесін зақымдайды. Тіпті обыр дертіне әкеп соғуы мүмкін. Үндістан болса соңғы 50 жылдан бері осындай күй кешуде. Десе де әрістің бір қайыры бар. Үнді экологтары індет бір жағынан халық денсаулығына қатер төндірсе, екінші жағынан таза ауамен тыныстауға жол ашты дейді. Алайда сарапшылар үнді елінде Италиядағы жағдай қайталануы әбден мүмкін деген болжамды айтады. Бұл ретте ауруханалар мен дәрігердің жетіспеушілігі экологтардың бұл қуанышын су сепкендей басуы мүмкін. Бақыт Топтаева, Анна Пшенко, Дмитрий Лукша, Анастасия Левитана, Устат Рахман, Хабар 24, Үндістан.